өңірдің тарихын таспалаған тағылымды басылым прикаспийская коммунаға биыл 100 жыл көк пен ғаламтор жоқта халықтың көзі һәм құлағы болған газеттің бүгінде оқырманына айтары да жазары да бар ғасыр тойын тойлағалы отырған басылымға тарту ретінде телеарнамыз прикаспийская коммунаға 100 жыл бағдарламасының кезекті санын ұсынады деректі фильмді көрермен 12 желтоқсан сағат 1900 де көре алады бір жылдан бастап еліміздің жаңа даму тарихы басталды қиын қыстау кезеңде прикаспийская коммуна газеті алғашқылардың бірі болып сол кезеңдердегі ақпаратты баспа беттеріне жариялады шығармашылық топ басылымнан нөмірге егемен елдің дамуындағы заңнамалық әлеуметтік және экономикалық салалардағы барлық өзгерістерді қадағалап отырды 1995 жылы газеттің бас игорь свидин зейнетке шықты оның орнын жауапты хатшы федор перов алды бір жылдан соң любовь монастырская федор николаевичтің орнын бас редактор етіп ауыстырды осы кезден бастап жаңа заманауи келбетке ие болған газет жаңартыла бастады когда вот игорь николаевич игорь николаевич зейнетке шыққан уақытында сол кісінің ұсынысымен бас редактор болып федор николаевич перов тағайындалды алайда бір жылға жетер жетпес уақыт жұмыс істеп өз еркімен жұмыстан кетті кейін ол лауазымға мені тағайындағылары келіп көбігіттеді. мен бас тарттым бірақ кейін қабылдауыма тура келді одан кейін ұжымда жастар қатарын көбейту мақсатында орынбасарым ретінде 24 жасар баланы алдым соның арқасында баспаға леша банцыкин олег липатов саша пастух сынды талантты редакторлар келді еліміздің тәуелсіздік алған сәттен бастап өңір өміріндегі елеулі оқиғалар прикаспийская коммуна газеті бетінде белсенді түрде жарияланып отырады басылым облыстың шынайы көрінісін қоғамдағы жасампаздық процесті оқырмандармен жедел хабар таратуға басымдық берген өңір айнасы тек қана әлеуметтік проблемаларды көтеріп қана қоймай олардың шешу жолдарын да қарастырады нақтыласақ мұнда халық бірлігі мемлекет басшысының жыл сайынғы жолдауы мемлекеттік және өңірлік индустриялық инновациялық бағдарламаларды іске ас және тағы басқа сол сияқты сұранысқа ие тақырыптар сондай ақ мұнай саласы денсаулық сақтау білім беру әлеуметтік сала жаңалықтары да шет қалған жоқ любовь монастырская прикаспийская коммуна облыстық қоғамдық саяси газетін 2002 жылдың екінші жылдың желтоқсанына дейін басқарды 2002 жылдан бастап басылымның бас редакторы виктор жигаев болды содан кейін 2010 жылдан бастап бұл қызметті ринат құлмағамбетов атқарса бүгінде газеттің бас редакторы нәсіп шалабаева қазір прикаспийская коммуна газетінің редакциясында 28 қызметкер бар мұнда әркімнің өз рөлі мен міндеттері бар ақпаратты жинау және өңдеу газеттің орналасу және дизайны жоспарлау және жеткізу мы же говорим что мы не отстаем біз уақыт талабынан қалыс қалмай тамыз айынан бастап стандартты емес форматта шыға бастадық біз оқырманға ыңғайлы болу үшін әрине уақыт талабымен бірге бізде олардың сұранысына сай өзгеруіміз керек дегенмен асыра сілтеуіміз керек уақыттың талабына ғана емес оқырмандарымыздың талаптарын да ескере отырып өзгеруді біз өте жоғары бағалаймыз бізде тұрақты оқырмандар бар жылдан жылға жазушылар өзгереді дегенмен жазушылар саны өкінішке орай азайып барады бірақ бұл біздің веб сайттарымыздың пайда болуына байланысты мерзімді басылым олармен бәсекелесе алмайды бірақ соған қарамастан біз тырысып жатырмыз егер біздің сайтта жаңалықтар әр 15 минут сайын немесе әр сағат сайын болса біз басылым ретінде аптасына тек екірет рет шығамыз бүгінде басылым ел тарихынан сыр шертіп өңірдегі әлеуметтік проблемаларды тайға таңба басқандай жазып келеді осылайша жайық жағасындағы жұрттың жүрегінен орын тапты ғасырлық тарихы бар газет ұлттық мүддені ел мұраты мен рухани құндылықтарын бейнелейді прикаспийская коммуна газеті 2001 жылы құрылған атырау ақпарат жауапкершілігі шектеулі серіктестігінің құрамында яғни келесі жылы бұл ұжым медиа холдингтің жылдығын атап өтпек Годы, векову... осы жылдар ішінде газет беттерінде өте үлкен қызықты материалдар легі жазылды онда мемлекетіміздің дамуы халықтың әлеуқаты мен қарапайым адамдардың өмірі туралы айтылды әрине бұл басылымдағы журналистердің үлкен еңбегі дегенмен уақыт өзгерген сайын уақытпен бірге газет форматы да өзгеруі керек қазіргі таңда халықтың басым бөлігі әлеуметтік желілерден ақпарат алып жатыр бұл электронды бұқаралық ақпарат құралдарының дамығаны бұл бағытта да прикаспийская коммуна газеті белсенді қызмет атқарып келеді бірнеше жыл бұрын олар өз веб сайтын құрды осы орайда сайт арқылы оқырмандарымыз үшін ақпарат беру шекарасын кеңейтуге мүмкіндік беріп отыр бүгінде 20 мыңға жоқ жазылушы мен оқырман бұл ақпаратты дәстүрлі түрде газет арқылы ғана емес әлеуметтік желілер арқылы да газет сайты арқылы ақпарат алуға мүмкіндік бар бүгінде прикаспийская коммуна газеті елеулі оқиғалардың шежіресі болып тарих беттерінде қалмақ басылым қоғамдағы өзекті проблемаларды қаузап түйіні тарқалмаған түйткілді мәселелерді шешуге атсалысып келеді газет облыстың жетекші басылымдарының бірі бола отырып өңірдің экономикалық әлеуметтік дамуын да жан жақты қамтып келеді айымгүл махатқызы қуаныш құдайберген жаңалық қызметі